Бүгін Тараз қаласында Қазақстан ұлттық арнасы мен Жамбыл телеарнасының жаңа телевизиялық маусымының таныстырылымы болып өтті. Салтанатты рәсімге өңірге белгілі азаматтармен қатар Жамбыл телеарнасының көзі қарақты көрермендері жиналды. Айтулы мерекеден әріптесім Қымбат Қаржауқызы сөйлейді. Салтанатты шара барысында Қазақстан телеарнасының құрылған кезеңнен бастап сатылап даму тарихы бейнеролик арқылы көпшілікке ұсынылды. Электронды ақпарат кеңістігінде алар орын айшықталған басарына бүгінде қанатын кең жайып тамырын тереңге тартты. Құрамына 3 телеарна, 14 аймақтық филиал, 4 радио желісі, бірнеше интернет сайттары кіретін ұлттық арна елбасының рухани жаңғыруын басты бағыт етіп, болашаққа бет түзеді. Телеарнаның өзі де аймақтық филиалдары да жаңа маусымда жаңа атаумен латын қарпіне көшірілді. Жамбыл облыстық телеарнасы 1989 жылы 1 қарашадан өз жұмысын бастаған болатын. Алғашқыда телеарна ұжымы эфирге аптасына 2-3 рет қана шықса, бүгінде оның уақыты 17 сағатқа ұзартылды. Жамбыл теледидары болып қалыптасқан телеарнаның атауы 2003 жылы Қазақстан Тараз болып ауысқан еді. Құрылған күннен бастап ребрединге бірнеше рет өзгерген арнаның Жамбыл болып қайта аталуында үлкен мән бар. Бұл 28 жыл бойы үздіксіз хабар таратып келе жатқан шығармашылық ұжымның рухани жаңғыру жолында телевизиядағы жаңа маусым үрдісіне сай жаңару болып отыр. Бүгін осы тарихи сәттің куәсі болып телеарна ұжымын құттықтап келушілер өте көп болды. Бәрі де мұнда жаңашыл көзқарасты мамандар қалыптасып келе жатқан тілге тиек етіп, қызметкерлердің алдағы ісіне сәттілік тіледі. Я хотел поздравить коллектив с ребрендингом. Телеарна ұжымын ребрендингінің өзгеруімен құттықтап, шығармашылық табыс тілеймін. Сіздердің әрбір эфирге дайындаған хабарларыңызды халық сүйіп көреді. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Латынша атын өзгертіп, бұл деген жақсы жаңалық, барлық мекемелеге үлгі көрсетіп отыр. Бұл облысының телеарнасы бір ерекше, әр өзінің проекті өте қызықты, өте маңызды, өте орынды. Сіздерге сәттілік тілеймін, жұмыстарыңызға үлкен табыс тілеймін. Сіздердің жылдарыңызға, мына жаңа Жамбыл атамыздың атын бергенде өте қуаныштымыз. Ұжымға табыс тілейміз, бақыт тілейміз. Жамбыл телеарнасы да жаңа маусымға өзіндік жаңашылдықпен қадам басты. Жаңалықтар қызметі мен Қайырлы таң әулиеата таңғы ақпараттық сазды бағдарламасының студиялары жаңартылды. Болашаққа бағдар беретін бірқатар тың жобалардың жарыққа шығуын қамтамасыз етті. Бұл жаңалықтың бәрі тұсаукесер барысында қонақтарға хабардар етілді. Алғашқы қазымойды өз қолыммен беріп, қостың басы қасында болып, беташарын жасап, тұсауын кескен. Дыбыс режиссер болғаныма мен әрине мақтан тұтамын. Қазіргі біздің телеарнаның жұмыс деңгейі, хабар деңгейі өте жақсы. Өзінен бұрын неше жыл, көп жылдар бұрын жұмыс істеп тұрған телеарналардан ешбір кемшілігі жоқ дейін есіктен. Мынау рухани жаңғыру жағынан біздің телеарнамызда жаңғырып жатыр. Ассамблея жағынан бәрі шараларымызды сол телеарнадан көреміз. Сол үшін бүгінгі шара өте маңызды, жақсы шара деп ойлаймын. Бәрі телеарнаның жұмысшыларына денсаулық, отбасына аманшылық тілеймін. Облыстық телеарна 30 жылға жуық уақыт ішінде талайсынан сүрінбей кедергілерді кесіп өтті. Атқарған істері, тындырған тірліктері ауыз толтырып айтарлықтай. Көптеген облыстық, республикалық тіпті халықаралық додаларда топ жарып келеді. Жамбыл телеарнасы ұжымының шығармашылық ізденісі мұнымен шектелмек емес. Керісінше заман ағымына қарай қарыштап дами түседі. Патша көңіл көрермендерін жағымды жаңалықтармен қуантып, өмірлік мәні бар тақырыптарды қозғауын жалғастыра бермек. Сіз тек біздің арнамен бірге болыңыз, құрметті көрермен. Арайлары басқан таңдары, қуанышқа шық есігі, Айша бибі ару арманы, махаббаттың алтын бесігі. Батқар Жауғызын, Нұрғи Құдияр, жаңалықтар қызметі.